Үлкенге құрмет, кішіге ізет. Қазақта үлкенді құрметте, жол бер, көліктен түсіп сәлем бер деген әдеп талаптар бар. Заманында Жүсіп пайғамбардың әкесі 10 ұлын ертіп Мысырға келе жатады. Жүсіп оларды қарсы алу үшін алдарынан шығады. Ол аттан түсейін деп жатқанда бір уәзірі: "Тақсыр, келе жатқан әкең болса да аттан түспей амандас. Мысыр патшалығының айбынды абыройын сақтау керек. Олар саған кіріптар болып келе жатыр", дейді. Жүсіп: "Тәңірі тағала әкесіне құрмет көрсетпегендерді сүймейді", дейді. "Құдай сенің ниетіңді жүрегіңнен көріп тұр. Кешірімді кең Құдай сендей пайғамбардың кішкене күнәсін кешпегенде кімнің күнәсін кешеді дейсің", дейді уәзірі. Жүсіп осы сөзге иланып қалады. Әкесіне аттан түспей сәлем береді. Бұл Алла сүймейтін әдепсіз қылық еді. Осы әдепсіздігі үшін Жаббар Хақ Жүсіпті жазалайды. Әдетте Құдайдың әмірімен пайғамбардың денесі көмілсе де, топырақта шірімей саламат сақталатын. Жүсіптің мәйітіне ондай бақыт бұйырмайды. Тәні топыраққа сіңіп жоғалады. Қала берді, ұлық Алла Жүсіптің ұрпағынан пайғамбар шығармайды. Содан бастап егде адамға көлік үстінде сәлем берме деген тыйым шыққан екен. Қазақ халқының ауыз әдебиетіндегі аушадияр жанрында да осы көркем әдеп үлгісі көрініс тапқан. Ау шадияр 23, ақыл қайрат бойға күш, жасы үлкенге кез болсаң, сәлем беріп аттан түс, деген екен.